Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Алсейітов Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабақта натурал санның натурал дәрежесінің соңғы цифрын анықтауға есепті қарастыратын боламыз. Дәлірек айтқанда, 8-ге аяқталатын натурал санның натурал дәрежесінің соңғы цифрын анықтау ережесін табатын боламыз. Есептің шарты: соңғы цифрын анықтаңыз. 4 пункттен тұрады. 8-ші 58-дің 2019 дәрежесі, 58-дің 2020 дәрежесі, 58-дің 2021 дәрежесі және 58-дің 2022 дәрежесі. Осы 4 санды өрнектің мәнінің соңғы цифрын анықтау керек. Шешуі: бірінші айтатын мәселе, натурал санның натурал дәрежесінің соңғы цифрын анықтағанда бізге тек ең соңғы цифр маңызды, яғни негізіндегі санның соңғы цифры ғана маңызды. Мысалы қараңыздар, мына 58-ді 58-ге көбейтіп көрейік. Біз баған түрінде көбейтуді білеміз. 58-ді 58-ге көбейтеміз. Алдымен 58-ді 8-ге көбейтеміз. 8-8-ді 64, 4-ін жазамыз 6 сойда. 5-8-іміз 40, ойдағы 6-мен 46. Енді бір жолда 58-ді 5-ге көбейтеміз. 5-8-іміз 40, 0-ді 6-ның астына жазамыз, 6-ды тастаймыз, 4-ті ойда. 5-5-іміз 25, ойдағы 4-пен 29. Қараңыздар, енді біз осы көбейтінді мәнін табу үшін соңғы тапқан 2 мына санды қосуымыз керек. Сонда бізде 4, мына жерде 6, 4 пен 9-дың қосындысы 13, 3-ін жазам бір ойда. Ойдағы 1-ді мына 2-ге қосам, 3364 шығады. Яғни біз 2 натурал санның көбейтіндісі немесе натурал санның квадратын тапқан уақытта оның нәтижесінің соңғы цифры тек қана соңғы цифрға байланысты екенін көреміз. Міне 4 шығып тұр. Сонымен қараңыздар, сонда қараңыздар, 8-дің бір дәрежесі ол 8-дің өзі, 8-дің квадраты 64, соңғы цифры 4, 4 жазып қоямыз. Енді 64 деген бізде 8-дің квадраты, 8-дің кубы, яғни 8-дің 3-ші дәрежесі анықтағанда 64-ті біз 8-ге көбейтуіміз керек. 4-ті 8-ге көбейтеміз 32, 2-сін жазамыз 3 ойда. 6-8-ім 48, 13-ке көбейткенде 51, 512 шығады. Соңғы цифры мына тұрған 2, яғни мына жерге 2 жазамыз. Сонда 8-дің кубы 2 цифрын аяқталды. Енді 8-дің 4-ші дәрежесі тапқан уақытта осы соңғы 2-ні 8-ге көбейтеміз. 2-8-ім 16. Ең соңғы цифры 6, 6-ны жазамын, бірі ойда. Бізге ара керек емес. 4-ші дәрежесі 6-ға аяқталды, 5-ші дәреже. Тағы да мына 6-ны 8-ге көбейтеміз, сонда 48 шығады. Яғни соңғы цифр 8 деген сөз. 6-шы дәреже тапқанда осы 8-ге аяқталатын санды 8-ге көбейтеміз. 8-8-ге өткен 64, яғни соңғы цифр 4 болады. 7-ші дәреже тапқанда осы 4-ке аяқталатын санды 8-ге көбейтеміз, 32. Соңғы цифры 2, 2-ні жазып қоямыз. Сол сияқты 8-ші дәрежені тапқан уақытта 7-ші дәрежесі 2-ге аяқталатын көрдік. 8-ге көбейтеміз, 16. 6-сын жазамыз, бірі ойда. Сонда қараңыздар, сәйкесінше 8-дің 1-ші дәрежесі 8-ге аяқталды. 2-ші дәрежесі 4-ке, 3-ші дәрежесі 2-ге, 4-ші дәреже 6-ға, 5-ші дәреже 8-ге, 6-ші дәреже 4-ке, 7-ші дәреже 2-ге, 8-ші дәреже 6-ға аяқталды. Не байқаймыз? Бұл жерде біз санның соңғы цифры периодты түрде қайталанатынын көріп отырмыз. Қараңыздар, 8, 4, 2, 6, қайтадан 8, 4, 2, 6. Сонда бізге мына бастапқы 4 бағанды білсек жеткілікті. Әрі қарай енді жұмысты мына дәреже көрсеткішімен жасаймыз. Біз дәреже көрсеткішіндегі санды 4-ке бөлеміз. Егер 4-ке бөлгенде 1 қалып қалса, онда мына 1-ші бағандағы цифр болады. 4-ке бөлгенде 2 қалса, онда 2-ші бағандағы цифр болады. Дәрежедегі санды 4-ке бөлгенде 3 қалып қалса, онда 3-ші бағандағы цифр болады. Егер дәрежедегі сан 4-ке бөлгенде қалдық қалмаса, яғни дәрежедегі сан 4-ке қалдықсыз бөлінсе, онда 4-ші бағандағы
sıfır bizde derecenin sonu sıfırı boladı. Şimdi karanızda naturalistan törtke bölünetin o 2016 2016 3 kutukanda 2019 çıkardı. Yani bizde 3 kaldı kalıp deyken söz olay olsa birinci yandayında bizde 3. bağında sıfır boladı. Yani sonu sıfır bizde 2 boladı. Tam sosyalde 2. yandayda 58'den 2020 derecesi 2020 Türkiye kaldıksız bölünüyordu. Olay olsa bunlar 4. bağındağı sıfır boladı. Yani son sıfırı 6 boladı. Üçüncü, 58'nin 2021 derecesi 2021 Türkiye bölgünde 2020 bölünüyordu. Bir kaldık kaladı. Bir kaldık kalsa 1. bağındağı sıfır boladı. Olay olsa neticesinde 58'nin 2021 derecesinin son sıfırı bizde 8 olup çıkardı. Tap solay 2022 Türkiye bölgünde 2020 Türkiye bölünür. 2 kaldı kalıp deyken söz 2 kaldı kalıp olsa son sıfırı 2. bağındağı sıfır boladı. 2. bağında bizde 4 dur. Ta bu misal 58'den misalga 2023 derecesi kanday sıfırga ayakta aladı. 2023'te 4-ке бөлгенде 3 қалдық қалады, қалдығы 3 болып тұр. Олай болса, 3-ші бағандағы сан болады. Яғни, бұл жағдайда соңғы цифр 2-ге тең болады. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта натурал санның натурал дәрежесінің соңғы цифрын табу тақырыбына бір есепті толық қарастырдық. Жалпы бұл жағдайда біз 8-ге аяқталатын натурал санның соңғы цифрын анықтауға мүмкін болатын 4 жағдайды толығымен талдадық. Біз 8-ге аяқталатын натурал санның натурал дәрежесінің соңғы цифры 8, 4, 2 және 6 цифрларының біреуі ғана болатынын көрсетті және ол дәреже көрсеткішіндегі санды 4-ке бөлгенде қанша қалдық қалады соған байланысты. Егер 1 қалдық қалса 1-ші бағандағы цифр, 2 қалдық қалса 2-ші бағандағы, 3 қалдық қалса 3-ші бағандағы. Егер қалдық қалмай, яғни қалдықсыз білетін болса, онда 4-ші бағандағы цифр болатындығын көрсеттік. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Материал ұнаса лайк басыңыздар. Ұнамаса дизлайк басыңыздар. Және мүмкіндігінше комментарий қалдыруға тырысыңыздар. Себебі ол біріншіден бейнероликті, екіншіден каналды алға жылжытуға көмектеседі. Үшіншіден мен сіздердің пікірлеріңізді ескере отырып, әрі қарай жұмыстанатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.